Маңғыстау облысынан бастау алған «Менің елім мәңгілік ел» атты авто экспедициясы Атырауға жетті. Экспедицияның басты мақсаты – жастардың бойында отан сүйгіштік қабілетті нығайтып, елдің туристік әлеуетін арттыру және Қазақстанның тарихы мен мәдениетін жетістіктерін даму стратегиясын насихаттау. Атырау қаласына ат басын тіреген экспедиция шаһар көшелерімен автошеру ұйымдастырды. Бұдан соң жергілікті жастармен кездесті. Бұл экспедиция құрамында 20-дан бар. Олар әр салада еңбек етіп жүрген жан-жақтан жиналған жастар. Жоспар бойынша 2 айға жуық уақыттың ішінде еліміздің барлық аймағын аралап шықпақ ниетте. Маңғыстау өңірден сапарға шыққан экспедицияның алғашқы нүктесі Атырау болды. Біз бұл сапарға ерекше патриоттық рухпен шықтық. Сапардың маңыздылығын оның жүзеге асудағы жауапкершілікті жақсы түсінеміз. Елбасының өзі сапарымызға сәттілік тілегеннен соң тіптен ерекше сезімге бөлендік. Жалпы бүгінгі кездесуден ақ біздің жастарымыздың көкірегі ояу, елінің болашағына алаңдайтын саналы азаматтар екеніне көзім жетті. Атыраулық жастармен кездескен экспедиция мүшелері өзара тығыз қарым-қатынас орнатып, еліміздің дамуы, оның болашағы турасында пікірлерін ортаға салды. Сондай-ақ маңғыстаулықтар да өз өңірін таныстырып, концерттік бағдарламаларын ұсынса, атыраулықтар өздерінің жүрек жарды тілектерін жеткізді. Жастарды бірге қосатын үлгі болып табылады. Осыдан кейін біздерде осы жұмыс жасап, осындай проекттер, идеяларымызды іске асыра алып, ол үшін біздер акимат, біздің Қазақстан мемлекетіміз поддержка беріп жатқанын білеміз. Экспедиция мүшелері Атыраудан соң Батыс Қазақстан облысына аттанады. Ал олардың соңғы нүктесі Астана қаласы болмақ. Саяхатшылар елордаға қараша айының соңына таяу жетуді жоспарлап отыр. Бекен Әлирахым, Темірлан Сұлтанғазы, Вячеслав Шурегин, Атырау облысынан.